Қазақ Қазақстан акциясы аясында шаһарда тазалық жұмыстары жалғасуда. Бүгін Көктем алқабында 45 жасыл ел тараз мекемесінің қызметкерлері тазалық жұмыстарын жүргізді. Аталған акция аясында 4 жұмыс бригадасы өрттің алдын алу мақсатында елді мекен маңындағы қураған шөптер мен шашылған тұрмыстық қалдықтар ошақтарын жинап, болжамды өрт шығу аймақтарын жою жұмысы жалғасуда, дейді жауапты маман. Экологиялық таза қала акциясы бойынша, қала бойынша мінекей тазалық жұмыстары жүргізілуде. Өрттің алдын алу мақсатында шөп өру жұмыстары жүргізілуде. Қала бойынша қазір 4 бригада жұмыс жасап жатыр. Мынау Максим Көктемде мінекей Әбіш көшесінде қазір шөп өруде 25 адам тазалық жұмысында жүргізілуде, 20 адам шөп өруде. Мынау қала бойынша қазір Тәуке хан көшесінде шөп өруде, тек тұрмаста. Сонымен мынау вокзал, қала бойынша жаңағы парк скверде шөп өріп жұмыстар жалғастырып жатырмыз. Одан бөлек жаңағы техникаларымыз бар, каса. Жаңағы техникамен шөп орамыз. Мынау таза қала акциясы бойынша жылдың аяғына дейін жұмыстарды жалғастырамыз. Айта кетейік, бүгін қалада 3 рет қайтара шөп ору жұмыстары жүргізілуде. Ал осыған дейін 2 миллион 550 шаршы метрді құрайтын жердің шөбі орылып, тазаланған. Сондай-ақ аталған бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта да өз жалғасын табатын болады. Фархат Қаумен, Аслан Қожахметов, Азамат Пескенов, 77 News.